бәрімізді қызыққа батырған физик ақын Қазірет Бердіхан Алматы ұлттық университеттің физика пәнінің аға оқытушысы, Қазіретпен айтысатын Шымкенттің тамаша шайыры Нұрлан Есенқұлов. Дауыл тұрған теңіздей алтулайын, тер төгілсе терілер алтындайын. Ассалаумағалайкум, оңтүстігім шаруаның білетін жалпыңғайын. Біреулер шымкенттіктер пысық дейді, оған бола тасырқап тартынбайын. Әйелің ұл еркегің пұл тапқыш боп, еңбекпен шығып келеді даңқыңдайым. Темірге тіл жаңқаға жан бітірген, іскерліктің меңгерген халқың жайын. Көктем келсе күрегін дайындайтын, көнеден келе жатқан салтыңдайын. Кәнекей бір қиқулап қойыңдаршы, еңбекшелдің дауысын алтыңдайын. Қыстай қайрап көктемге дайындаған, диқанның кетпеніндей жарқылдайын. Тап бермеде бәйгені тайып тұрар, бақ бермесе жүлдесін байып тұрар. Жақында бір оқыдым жаңалықты, ел экономикасынан жай ұқтырар. Облыстардың жасапты рейтингісін бай мен кедей деп бөліп байыптылар. Тізімнің ең соңында оңтүстік тұр, шындықтайсам ағайын айып қылмар. Бұл жақтың халқын зерттеп білгенен соң, ойдағы күмәнімнен айықтым бар. Ең астында тұрады ең мықтысы, әлсіз болса табаны тайып тулар. Қай қалаға барсаңда қай ауданға құшағын шымкенттік жайып тұлдар. Мұнай өңдеп үй салып, көмір қазған сендетуді құрметке лайық тұлдар. 13 деген көлікпен шауып жүріп, 14 бірдей облысты байыттыңдар. Ол келгенде 30 дейтін жасқа талай, болмайық досқа күлкі қасқа табай. Жекпе-жекпен айтысып үйренгеніміз торқалы тоймен жиын аста талай. Қарсыласқан ақынның арқасынан тіліміз тілеуші еді таспа талай. Сондықтан кім шықса да сескенбеймін, бойда шабыт тұрғанда баста тәләй. Күтемізде қиқуын көрерменнің енесінен сүт күткен жас ботадай. Тас түйін боп алдыңа шығып тұрмын, тас жауса да бәрібір тасбақадай. Сәбеңе жүретігін қол баладай, бұл күнде болыпсың ғой нәңғарағай. Ассалаумағалайкум, Нұрлан ақын грамдап ой айтатын тонналамай. Қазіретті менсінбей қойып жүрме, шырпыға өртенеді орман оңай. Жол ортада кетпеген жолдан шығып, бұрылып оңға қарай, солға қарай. Шамаң жетсе жарып өт сақананы, тыныш жатқан арысты бомбаламай. Кәнекей барыңды сал, нарыңды сал, бұл айтыс бас жүлдеге жолдамадай. Мен де сені аяйын деп тұрған жоқ, қадалғаннан қаналар қандаладай. Есенқұлдың баласы кел деген деп, есемді жібермеспін қолдан оңай. Қадаламын дедім бе қандаладай, жүйткітіп шаппайсың ба жорғаламай. Сақынаны жарсайшы деп қоясың, арысты жатып алып бомбаламай. Атүсті әңгімеңе түсінбедім, арысты мен жардым ба сонда қалай. Бауырым ескегіңді бөлек естің,
болмағы осындайдан ерегестің. Есемді жібермеймін деп қоясың, төркінін іздегендей төбелестің. Шамаңа шақтап сөйле айналайын, жүгіріп шыға салар дөң емеспін. Себебі ізін жалғап келатырмын, кешегі көп байсынды көне көштің. Ұқтың ба енді ғана айтқанымды, кіміңді әкелсең де кем емеспін. Берді ханның баласы келді екен деп, беріле салатұғын мен емеспін, айқаяғы. Дауылға талай сынбаған елім, тайымнан баптап шыңдаған елім. Қиғуға салып көтеріп қойшы, талабы таудай бір балаң едім. Мақтан етемін мейірімің делім, шуағын төккен шым қалам менің. Көптеген ұлтқа құшағын ашып, баспана болған шым қалам менің. 15 одақтың мәдениетіне астана болған шым қалам менің. Қара жерде қара сиырдай иіп тұратын шым қалам менің. Азаматтары адалдығымен биік тұратын шым қалам менің. Көктегі күнде мейірімін төгіп, сүйіп тұратын шым қалам менің. Ару қыздары барған жеріне құрмет қылатын шым қалам менің. Құдай қонаққа есігім ашып, кір деп тұратын шым қалам менің. Ақпан айында өрік ағашы гүлдеп тұратын шым қалам менің. Қаңтар айында қызанақтары гүлдеп тұратын шым қалам менің. Табиғаты мен тазалығы да сүйсіндіретін шым қалам менің. Орыстары да қазақтығымның исін білетін шым қалам менің. Қонақ жайлықпен үлгілі болған, шайнай бер мәңгі гүл қалам менің. Алты құрлыққа қимаймын сені, алтын тамырдай шым қалам менің. Жамандар да өтіпті бүлік қуған, жақсылар да өтіпті күліп тұрған. Шымкентімнің тарихы терек екен, жөн шығар баршамызға біліп тұрған. Қола мен тас дәуірін айғақтады, ыдыстардың қалдығы сынып тұрған. Көсемдері кеңесіп ақылдасып, бимендектер салтанат құрып тұрған. Қошқар ата бұлағы пайдаланып, судың көзі сарқылмай кіріп тұрған. Бір кездері Нұржекент аталдың ғой, жихан кездері ат басын бұрып тұрған. Бұл аймақ жібек жолы болғандықтан, тоқтаусыз керуендері жүріп тұрған. Чигмент пен чикментте болған жерсің, ғалымдар назарына іліп тұрған. Қоқандардың қолына өткен кезде қайран қазақ бөрідей ұлып тұрған. Чернайыпта болған жер бұл Шымкент, пушка мен сарбаздарды шынықтырған. Шымкент деген атын қайтарам деп, Сұлтанбектей сұңқарым үміт қылған. Қожановтың арманы орындалды, батырдай айбоз атқа мініп тұрған. Деректі айта берсем тал әлі көп қой, жерімді қасқан сайын шығып тұрған.
енді тәуелсіздік ел атандық, талайды шеңгермен бүріп тұрған. Қандай жақсы десеңші егемендік, өзгеге жалтақтауды ұмыттырған. Атыңнан өзгеге жалтақтауды ұмыттырған. Қазақтың әрбір жері қасиетті, түйір тасы тарихқа тұнып тұрған. Айғаяғы жұптады десеңіздер кімге мені? Кәдімгі мұғалім ғой мінбедегі. Жұрттың қолы жетпейтін физик екен, жайылған Алматыға шын беделі. Студент шәкірттерге сабақ беріп, физиканы үйретіп үлгереді. Мұғалімнің жағдайы белгілі ғой, тек қана бір айлыққа күн көреді. Жағдайы бірақ мұның екі жылына жағдайлары екі мәрте. Сессия келген кезде гүлденеді. Мысалы, жаңа жылдың сессиясынан су жаңа көлік алып мінген еді. Сессияның ақшасы адал болмай, көлігі аяқ асты сыр береді. Ойда жоқта от алмай қалды кеше, шірегіп шімге кірген еді. Көп ұзамай көмекке бізде бардық, Қаратаудың алдында тұр деп еді. Тауып барсақ жаңағы ұлы физик көлігін шырайын алып жүрген еді. Сол кезде мектептегі қарауылдың қазір етке тиді ғой бір көмегі. Тоқтап қалған себебі көлігінің тоқ жүргізіп тұратын сым деп еді. Ойпырмай сым жалға бет жүріп кетті. Сонда да ұлы физик үндемеді. Қарауылдың білгенін ұят болдау, қарағайдай физиктің білмегені. Бауырым физкультура қуа берсей, физикадан білмесең бірдеңені айқаяғы. Ай, Алматыдан қазіреттей ұл кебеді. Жаман екен жақынның күндегені. Ол рас машинамыз сынып қалып, мектепке әрең жеттік іргедегі. Көп кешікпей көмекке келдім дейді, қып-қызыл өтірік қой бұл дегені. Шақырып ем үйінен шықпай қойды, білетін шығар деп ем бірдеңені. Жолдасың жаман болса жолда қалар, түсіндіре жатайын кімге нені. Қайтанау қарауылға мың рахмет, қиындықта тиді ғой бір көмегі. Өзі бір қонақ жайдау жігіт екен, жүгірді күндемеді түндемеді. Сол жігіттің жасағанын сен қылмадың, саған деген жігерім құм боп еді. Қарауылдың білгенін қандай қиын, Қаратаудың ақыны білмегені ай. Ол намысы бір емес пе көрікті ұлдың, сол намысты өлеңге серік қылдым. Оңтүстікте бір айтыс өтеді деп, желкенімді желгеріп желіп кірдім. Сессиядан ақша алып жатыр дейсің, жалған жала сөзімен желік қудың. Астындағы жаң емес ескі көлік, Нұрлан саған келіп тұр соноқтырғым. Ескі көлік есімді шығарған соң, тәуекелмен белімді берек будым. Өзбекстанда жасалған көліктердің ақшасы арзан екен көріп білдім. Көлігімді жаңалап
қаланба деп осы айтыста өзіме сеніп тұрмын. Сессияның ақшасында шаруам жоқ, нексияның ақшасына келіп тұрмын. Ай! Түсінбедім Нұрланның салты қалай, ақыл ойың дұрыс па жалпы қалай? Қазағыңның өмірін жырласаңшы, қазіреттің көлігін талқыламай. Аспаннан құлап түскен ұшақтардай, сынған темірім деп арқырамай. Ұшақпен жонарқанды жонардай бір, ұшақпен ұшқан жандар оралмай жүр. Бейбіт күнде қырылған сарбаздарым өзегімді өртеді тонардай бір. СССР-дің мұсырын мініп жүрсе, қауіпсіздеу болады қоғамға бір. 30 жылда бір ұшақ шығармаған отандық өндірісім оңалмай жүр. Илон Маск Марсқа қонып жатыр, жоғарласаң дәл солай жоғарлай біл. Ал біздің андывалар Марс түгіл аэропортқа аман сау қона алмай жүр. Ұра берсең аттыңда ет өледі, қырсықса не тістейді, не тебеді. Я Марс демекші абай шайсам, бір қайғыға жетеледі. Илон Маск 1,5 миллиард жұмсап жеткені Марс дейтін мекен еді. Ал Астана ел ерітіні салу үшін 2 миллиард долларды төпеледі. Қайран ақша қасқайып ескерткіш боп, көпірде емес көз жасты көтереді. Арманымды әзілмен жеткізейін, көктетер көңіл дейтін бетегені. Астана миллиардтарды шашпай тұрып, шіркін ай сәл ойланса нетер еді. Сол ақшаны берсегер Шымкентке атағымыз аспандап кетер еді. Илон Маск ағайды жолға тастап, Марсқа 3 күн бұрын жетер еді. Үні жеткен құс құсап таңыменен, айтыстым ақынның сер салыменен. Айтысты қатырмайды есен құлып, әнің кетет ортада салы берен. Екен айтып Айбекпен тең түсті ғой, екен айтып Айбекпен тең түсті ғой, халықты күңірентірген зары менен. Ал енді менің бүгін қасыма кеп, айтпақшы боп отырма тағы өлең. Қамсанып көрерменім отырат деп, ән салып құтылмақшы тағы менен. Айтыс деген ол сөздің барымтасы, ойнама төленердің заңы менен. Тегі темір демесең балтаның да бар күші бағаланат сабы менен. Әнге деген құрметің ерен екен, беріктігің бейне бір берен екен. Бір оқиға еске түсті, мен оны сахнадан өлең етем. Баяғыда бір әке баласының күнделігін тексеріп келеді екен. Физика сабағынан 2 алыпты, ол сабақтан бағасы төмен екен. Математика сабағы 3 болып тұр, есепті естімейтін керең екен. Тек қана әлмен күйден 5 алыпты, ол жағынан таланты бөлек екен. Сол кезде әкесінің қаны қайнап, баласын шапалақпен переді екен. Двоечник болып алып, неменеге жетісіп ән сап жүрсің деген екен. Кемедеп отырғаным қайық бекен, көгілім еділмекен жайық бекен. Ән салдың деп Нұрланды айыптайсың, деп тұрсам қазіретті байып декен. Шәмшінің ауылында өсіп өліп, әнге салып отырсам айып бекен. Бауырым неге сонша жанығасың, ұрынарға жер таппай сабыласың. Өнербайып Нұрланның ауылында Нұрланға ән салдың деп шағынасың. Майғазиып Сәкеннің елі ғой бұл,
сахнадан сәл көрмесең сағынасың. Осылардың барлығын біле тұра, азуын батқандай боп шабынасың. Өзіңде болмаған соң айналайын, өзгені күстен алап не қыласың айқаяғы? Жаңағы мысалыңыз бөлек екен, ойыңыз аквариумнан терең екен. Мен де саған бір мысал айтайын ба, үстіңдегі шапаның келеді екен. Баяғыда бір қарға қарқылдаған, ән салған бір бұлбұлды көреді екен. Ән салса мен секілді салмайды ма, мынаның таланты жоқ деген екен айқаяғы. Өзіңдей жігіт тапшы демедің, ән салып нұрлан ақшы демедің. Әнімді қалың ел сүйіп тыңдап жүрсе әнімді, сен бірақ досым жақсы демедің. Өткен күндерге елеңдей қалам, өмірде досым өлеңдей маған. Өз досым чалымдай сөйлеп тұрса, ұяттан жанып өлердей болам. Досым, досым деп жиялдайсың ба, күндеуден мені ұялмайсың ба? Иманшы сөпке берген өнерді ұрпақтарына қиялмайсың ба? Иманшы сөпке біткен өнерді ұрпақтарына қиялмайсың ба? Оңтүстік жақсылардың мекені ғой, жыл сайын наурыз айтыс өтеді ғой. Әр сөзіңді бауырым аңдап тұрмын, балымен араласқан шекері ғой. Нексидің ақшасына кеп тұрмын деп, өзі бір құйындатып кетеді ғой. Нексидің ақшасы не қыласың, Нәсидің ақшасы да жетеді ғой айқаяғы. Көктемнің гүліменен жайнаймын деп, бұлбұлдай бақшадағы сайраймын деп, қазірет Алатаудан шығыпсың ғой, дәстүрдің тереңіне бойлаймын деп. Әйел бала шағаңды алып кепсің, наурызды Шымкентте тойлаймын деп. Жөнекем бауырымның беттегені, бұл қазақ қонағына кет демеді. Наурыз болған кезде Шымқалаға ағылып қонақтарда көп келеді. Ұлыстың ұлы күнін 10 күн бойы қаламыз керемет қып өткереді. Шабамыз дегендерге ат береді, жанамын дегендерге от береді. Қазғарта жалжая құйрық бауыр, табақ-табақ толтырып ет береді. 7 дәннен жасалған дәмі сұнып, артынан тоймай қалсаң плов береді. Келіндері келімен талған түйіп, апалары тарымен сөк береді. Қызығып кетті-ау деймін, бұл қазірет. Ар жағын айтпай Нұрлан шектеледі. Аузымнан суың ағып бара жатыр, айтқаным қарада тұр дөп келеді. Әрі қарай тағы бар қызығаны,
ойыңа отыра бер тізіп алып. Әлі де тыңдай берсең қызық алда, ойыңа отыра бер тізіп алда. Дихан көлдің келеді балғымызы, Түлкібастан келеді қызыл алма. Құдай ұрып екеуін бірдей жұтып, сол жердің ауа райын бұзып алма. Ұлттық ойын түрлерін ескертейін, қымыздан көптеу ішіп қызып алма. Қазып алып сол жерде масқара боп, көтеретін қошқарды сүзіп алма. Түйедей палуандармен күресем деп, қарамай беті бар ма, жүзі бар ма? Көріктің бұзылғаны аз болғандай, абайла жұлыныңды үзіп алма. Шымкентті көңіл сүйер көзін атып, өтіп кетті дейсіңдер тез уақыт. Шымқалаға бауырым ораласың, жыл сайын махаббатпен сезім атып. Өзбек әлі қайтарған наурызды, өз елінде тойлаудың өзі бақыт айғаяғы. Айтайын суырып сап тастамыр ой. Шашуын қайран досым шашпады ғой. Нексі емес нәскиді беремін деп, қасындағы қонағын жасқады ғой. Қадижа дамбалдайтып кетіп еді, Нұрлан да сол жағына бастады ғой. Алатаудың аласарып ақындары дамбал менен нәскиден аспады ғой. Ол Новый год жанымызды жүдетеді, Наурыз тіршілікті үдетеді. Жылда көріп жүретін көріністерді жаңалық қып бұл Нұрлан жыр етеді. Бір облысқан емес барлық қазақ Наурызды күтеді, күзетеді. От шашып от дегенді ластамаймыз. От шашып от дегенді ластамаймыз. Шашу шашып шаттығын дүр етеді. Балталамай жап-жасыл шыршаларды тал егіп табиғатты түлетеді. Арақ ішіп мас болған адамдар жоқ, көже шіркін көңілді гүл етеді. Осыдан ақ білініп тұрған жоқ па, қазақ деген ұлтымның кім екені, ұлыстың ұлы күні дәлелдейді. Шын данышпан халықтың кім екені аумағы мекен болған 10 ұлысқа, көңілі толған елсің көлі қысқа. Жұмабек Тәшеновті кім білмейді, саясатта салынған жолы қысқа. Бес облысты сол Жұмабек қорғап қалған, қойнауы толған алтын толымызға. Тікелей Москвадан қысым көріп, жұмыстан қуылыпты сол ұрыста. Содан соң Шымкенттен пана тапқан, күннен қуат алғандай долы қыста. Басым дейіп қоштасайын, дархан пейіл, кең пейілімен кенелген мол ұрысқа. Бес облысты қорғаған Тәшеновті, орысқа қорлатпаған облысқа тоқтатып толғауменен әнімізді, тілектің жалғастырайық жанын ізгі. Секірмесін қазаққа келімсектер, семіріп ап жеген соң нанымызды. Бірақ бізге керегі соғыс емес, төгіп болғанбыз қанымызды. Осындай бейбіт күнде бесік тербеп, көбейтіп алу керек санымызды. Бірақ уыс тарыдай тәуелсіздік, қолдағы бағалайық барымызды. 100 қолменен жүрмейік, жинай алмай, бір қолменен шашылған тарымызды. Хазірет бауырым боп қалсаң деймін, биікті ағын тарихқа өз ізіңді салсаң деймін. Нәскиді айттың ғой деп өкпелеме,
есіңе бұл жағдайды алсам деймін. Мысалы мен өзімде осы отырған ұлтымның ұлтарағы болсам деймін, айқаяғы. Жарты сағат айқасуға жарадың да, әжептеуір бар екен талабыңда. Көлігіңіз бұзылып Қазіретжан қалып кетіп жүрмеген арауылда. Егерде шыныменен қалып жатсаң, хабарласа саларсың қарауылға, айқаяғы. Қазақ деген ередім, мінезі ұқсас қасқырға, қайратына мінгенді айналып кетер тасқынға. Егем енел болғады, тәуелсіздік алғады, жүзін көріп жатырмыз ордалы 30 жастыңда. Жаратқаннан тілеймін, қазағымды аш қылма, алпауыттардың алдында еңсемді менің пәс қылма. Ентелеп келген дұшпанға есігімізді аштырма. Қазақ пенен қазақты бір-біріне қас қылма. Орыс отыр көз салып, орыс отыр сөз салып, Қытай отыр сөз салып, аяғын соның бастырма. Қазағым аман болсыншы, қазағым мәңгі жасасын, буынды шөптің үстінде, бұлытты көктің астында айы. Рахмет. Бұл сөз сайысын бастаған Қазірет Бердіхан, Алматы Қаздар алқасы. Қалай бағаладыңыздар? 10, 9, 10, 10, 9, 9. Нұрлан Есенқұлов, Шымкент. 1, 9, қалғаны 10.